жұмыс орнын тонаған көкшетауда дүкенге жасалған қарақшылық шабуылды осы сауда орнының әкімшісі ұйымдастырған болып шықты осылайша ол сейфтен бұған дейін рұқсатсыз алған 1 миллион жеті жүз тенгенің теңгенің орнын толтырмақ болыпты алдын ала келіскен екеу бетперде кейіп келіп оны әбден ұрып тіпті шақпен аяғын жаралаған қазір әкімші ұсталды ал екі қарақшыны полиция іздеп жатыр олар дүкеннен екі миллион теңге алып кеткен 25 жастағы жігіт көкшетаудағы құрылыс материалдарын сататын сауда орнында бір жылдай ғана әкімші қызметін атқарған кеңесшілермен жұмыс дүкендегі тауарларға жауап беру оның негізгі міндетіне жатқан сондай ақ бұл жігіттің қолында құжаттар мен ақша салынған сейфтің кілті де болыпты оқиға болардан екі күн бұрын жұмыс уақыты аяқталып қызметкерлер үйлеріне кеткен кезде әкімші жігіт рұқсатсыз сейф ташып, одан 1 миллион 700 мүн тенге алған алғашқыда ол бұл ақшаны білдірмей орнына қоямын деп ойлапты сөйтіп көкшетаудағы букмекерлік кеңсеге барып спорт ойындарына миллион теңге тіккен сөйтіп отылып қалған он проиграл в итоге все эти деньги бірден миллион теңге салып пайда табамын деп ойлаған ұтылған соң қалған 700 мүн тенгесін теңгесін 1 бір миллион екі теңге ұтады бірақ құмар ойынына берілген әкімші жігіт ақыры бар ақшадан айырылған сол жерде екі жігітпен танысыпты бұл екеуімен дүкен тонауға да сол жерде келіскен келіскен екеу дүкен жабылар уақытын күтіп сауда орнына келген бейнебақылау камерасында олардың жүгіріп кіріп әкімші жігітті жерге алып ұрып тепкілеп жатқаны анық көрініп тұр аяусыз ұрғанымен қоймай аяғын пышақпен жаралаған арқанмен байлап тастапты сөйтіп кассадан екі миллион теңгедей ақша алып тайып тұрыпты байлаулы жігіт арқаннан босап күзет қызметіне хабар берген полиция жедел жәрдем келді жарақатым ауыр болған жоқ мен осылайша бәрін алдап қатырам деп ойлап едім барлық қарызымды орнына салып қойғым келген кінәмді мойындаймын қазір тек әкімші жігіт қана ұсталды екі күдікті іздестіріліп жатыр қарақшылық шабуыл бабы бойынша қылмыстығыз қозғалды ал әкімші біреудің сеніп тапсырылған мүлкін заңсыз пайдаланғаны және жалған мәлімет бергені үшін де айыпталып жатыр айзат Тұрғынбек қызы виктор полянный ктк көкшетау